Бірінші салатын майонезбен жасалынатын салат өте оңай әрі өте дәмді салаттардың бірі. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Егер маған тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер. Бізге керекті заттар: корнишон, черри, перец, сыр, колбаса, көк пияз, қияр, майонез. Ең алдымен переціміздің ортасынан бөліп аламыз. Перецтің барлық түрі болады. Тек менікіндей болгарский ғана емес, басқа тәтті де түрлерін қоса берсеңіздер болады. Тура видеодағындай соломкаға турап аламыз. Қиярымызды да соломкаға турап аламыз. Корнишондарыңыз менікіндей кішірек болса, ортасынан қиғашырақ қылып бөліп аламыз. Егер де үлкенірек болса, онда 3 бөлікке бөліп аламыз қиғашынан. Черрилерімізді ортасынан бір бөліп, бөлген бөлігімізді тағы да ортасынан бір рет бөлеміз. Колбасамыздың сыртқы қабығын тазалап аламыз. Колбасамызды тура қиярды турағандай қиғашынан соломкаға турап аламыз. Біздің колбасамыз копченый болған дұрыс, сол кезде біздің салатымыздың дәмі ерекше дәмді болады. Сырымның жартысын салаттың ішіне соломкаға турап салатын боламын. Жартысын бетінен әрлейтін боламын салаттың. Егер де салаттың ішінде сыр болғаны ұнамайтын болса, сіздерге онда сырды ішіне салмай-ақ тек бетіне әрлеуге қолдансаңыздар болады. Оның барлығы қалауларыңыз бен сырларыңыз тек қатты болу керек. Пиязымызды ортасынан бір бөліп, пиязымызды соломкаға турап аламыз. Егер де сіздердің отбасыларыңыз пияз болғанын қаламаса, салаттарыңыздың ішінде онда басқа да көк шөптерді қолдана берсеңіздер болады. Кинза, петрушка дегендерді салып, ішінде көк көрініп тұрса, салаттарыңыз әдемі көрінетін болады. Салатымызға керекті заттардың барлығын турап алдық. Енді майонезімізді салып, қасықтың көмегімен емес, қолымыздың көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Егер қасықпен араластырсаңыздар, сырларыңыз езіліп кетуі мүмкін. Жақсылап араластырып болғаннан кейін біздің жарты сырымызды алып қалғанбыз. Сол сырымызды теркадан өткізіп, салатымыздың бетін әрлеп дастарханға қоямыз. Видеоны дәл осы жеріне дейін көрсеңіздер, маған тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер, лайк басып отырыңыздар, комментарий жазып отырыңыздар. Менімен бірге болғандарыңыз үшін рахмет. Енді мен сіздерге өте жеңіл фунчоза салатын рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Фунчоза салатына керекті заттар: фунчоза, ет, соя, сүйхмай, тұз, петрушка, жартылай ащы бұрыш, болгар перці, қияр, помидор и магазиннің салаты, сәбіз салаты өздеріңіз қолдан жасасаңыздар болады. Мен еттерімнің барлығын соломкаға турап алдым алдын ала. Тура видеодан көріп тұрғандарыңыздай. Туралған етімізге соямызды құйып, жоқ дегенде бір 30-40 минутқа қойып қоямыз. Соямыз етімізге сіңіп, мариновать етіліп тұру үшін. Егер де уақыттарыңыз болып жатса, бір түнге қойып қойсаңыздар, біздің етіміз өте жақсы мариновать етіліп тұратын болады. Соямыз етімен бірге мариновать етіліп тұрған сайын біздің етіміз жұмсара береді. Жұмсарған етіміз өте тез пісетін болады. Фунчозамызды шоңылда ыдысқа салып, үстіне ыстық суды құйып, 5-6 минутқа қойып қоямыз ыстық судың ішінде. Газымызға сковородкамызды қойып,
сковородкамыздың үстіне сұйық майымызды құйып, сұйық майымызды қыздырып аламыз. Сұйық майымыз қызғаннан кейін мариновать етіліп тұрған етімізді саламыз. Менің етім 4-5 сағат мариновать етіліп тұрды. Мариновать етіліп тұрған етімізді салғаннан кейін барып, крышкамыздың бетін жауып, газымыздың астын орташа отқа қойып, бір 5-6 минутқа қойып қоямыз. Сол кезде біздің етіміздің суы шығады. Суы шығып, бір 7-8 минут біздің отта етіміз қайнау керек. Сол кезде біздің етіміз жұмсарып пісетін болады. Одан кейін крышкамызды ашамыз да, сковородка газдың астын көтеріп, суымызды тарттыртып аламыз. Етіміз пісіп атқанда көкөністерімізді турап аламыз. Бірінші қызанағымызды ортасынан бөліп, тура видеодағындай турап аламыз. Қиярымызды да тура видеодағындай турап аламыз. Ашылай перецімізді де тура видеодағындай турап аламыз. Болгар перецімізді де тура видеодағындай турап аламыз. Петрушкамызды тура видеодағындай турап аламыз. Петрушканың орнына кинза қоссаңыздар болады. Біздің үйдегілер кинза қаламағандықтан мен петрушка қосып жатырмын. Кинза қоссаңыздар дәмі ерекше дәм. Етімнің суы кішкене тартылып қалды. Енді мен чеснок салатын боламын. Чеснок видеоның басында айтылмай қалыпты, видеоға түспей қалыпты. Қыздар, дәмі ерекше дәмді болу үшін міндетті түрде бір чеснок саламыз. Көкөністерімізді турап алдық. Фунчозам суда 5 минут тұрды. 5 минутта мен фунчозамды сүзіп алайын деп жатырмын. Сүзіп аламда көкөністерімнің үстіне салатын боламын фунчозамды. Сәбі салатымды салатын боламын. Етімнің суы толықтай тартылды. Енді осы етіме чесноктың иісі шығып, өте дәмді болып тұр. Перецтерімді салып, 1-2 минут қана араластырамыз да фунчозамыздың үстіне саламыз. Етімізді салып болғаннан кейін барып, көк шөбімізді саламыз. Содан кейін жақсылап араластырамыз. Араластырып болғаннан кейін дастарханға қоя берсеңіздер болады. Ыстықта жесеңіздер де, суықта жесеңіздер де өте жақсы тәбетті ашатын салаттардың бірі. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Менімен бірге болғандарыңыз үшін рахмет. Егер де менің рецептерім сіздерге ұнап жатса, лайк басып отырыңыздар, комментарий жазып отырыңыздар. Мені қолдап отырыңыздар. Менімен бірге болғандарыңыз үшін рахмет. Сіздермен бірге болған Алима Жарқынбекқызы.